Атырау облысында тасқын судан 3 аудан зардап шеккен. Қызылқоға ауданында мал шығыны тіркелсе, индерде құрылыс жұмыстары тұралады. Қазіргі уақытта жауаптылар зардап мөлшерін есептеп, өтемақы беруді бастады. Индер ауданында көктем шағын ауданындағы құрылыс тоқтап қалған еді. Қазіргі таңда қауіп сейілді, бүгінгі күні құрылысшылар алаңсыз іске кіріскен. Актив дайындап болған соң, еденнің төсеніштері төселетін болады. Сонымен қатар бізде кәріз, электр желісі, су бәрі жүргізілген ішінде. Енді ішкі жұмыстармен қатар сыртта абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Аяқтау мерзімі 2024 жылдың жыл соңына жоспарлап отырмыз. Ал сәуір мамыр айларында Қызылқоға ауданында 200-ге тарта мал қырылды. Қазір аудандық комиссияға 70-ке жуық арыз түскен. Комиссияның қорытындысы бойынша 58 тұрғынға оң қорытынды берді. Нәтижесінде жиналған құжаттар бойынша екі мәрте комиссия өткізілді. Нәтижесінде аудан бойынша шаруа қожалықты мен жеке тұлғаларға 191 бастарына 61 миллион 972 мыңдай қаржы төленуде. Биылғы жылы индерде 160 пәтер пайдалануға берілмек. Әлеуметтік нысандардың да құрылысы мықтап қолға алынған. Таяуда 4 ауылдық округте мектеп жанынан спорт алаңдары салынады. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.